Атырау Орал күре жолы бойында жол апатынан 7 адам жарақат алды. Оқиға Махамбет ауданына қарасты Бейбарыс ауылы маңында болған. Жол бойында Лада Ларус пен Нива автокөлігі соқтығысқан. Салдарына көліктегі 7 адам зардап шекті. Жарақат алғандар аудандық ауруханаға жеткізілді. Орал қаласындағы базар маңына ер адамның мүрдесі табылды. Жедел жеткен полиция қызметкерлері азаматтың жеке басын және қандай жағдайда қаза тапқанын анықтауға кірісті. Сондай-ақ тергеу іздестіру барысында оның өліміне бөгде біреудің қатысы барлығы да сарапталатын болады. Қазір оқиға орнында криминалистер мен кинологтар жұмыс істеп жатыр. Алматы қаласында 8 автокөлік қақтығысқан ірі жол апаты болды. Апат салдарынан 2 адам жарақат алып ауруханаға жеткізілген. Куәгерлердің айтуынша, Саин көшесімен келе жатқан Мерседес автокөлігінің жүргізушісі Жандосов көшесінің қиылысынан жетпей көлікті басқара алмай қалған. Осылайша ол Toyota автокөлігіне соғылып, ал Toyota жол қиылысында тұрған Lada Largus-ты соққан. Мамандар қазір оқиғаның себеп салдарын анықтауда. Ақтөбеде аурухана алдында 40 жастағы азамат көз жұмды. Оны әлдебіреулер әдейі өлтіріп, аурухананың автотұрағына қалдырып кеткен. Жедел іздестіру нәтижесінде күдіктінің үш азаматы ұсталды. Оларға қатысты тергеу тексеру амалдары жүргізілуде. Аталған дерек бойынша Ақтөбе облыстық полиция департаменті қылмыстық іс қозғады. Түркістан облысында полиция қызметкерлері кезекті рейдтік шара барысында бүркітті заңсыз ұстап отырған тұлғаны анықтады. Қазақстанның қызыл кітабына енгізілген құстар санатындағы сирек кездесетін түздағысы екі үйлердің бірінен шықты. Табылған бүркітті полиция қызметкерлері Шымкент қайуанаттар бағына өткізді. Сондай-ақ рейдтік шара кезінде тәртіп сақшылары 174 әкімшілік құқық бұзушылықты тіркеп, 1 миллион теңгеге жуық айыппұл салды. Жалпы шара барысында Түркістан облысының тәртіп сақшылары браконьерлерден тіркелмеген 6 аңшы мылтығын, 4 центнер заңсыз аулаған балық пен балық аулау құралдарын тәркіледі.